жердің қаққан есігін арман. Мен 2019 жылдан бастап сурет саламын. Жастар театрына саласыз ба, әлде басқа адамдардың бейнесіне саласыз ба? Басқа адамдардың да бейнесіне саламын. Абай Құнанбайұлының суреті бар менде. Аслан кімдікі бар, Асландікі бар. Басқа да театрдың актерларының да суретін саламын. Сурет салумен қашаннан бері айналысасыз? Оқушы кезінен бастап, бала кезінен. Картинкаларды сатасыз ба, көрмеге қоясыз ба? Жоқ, ешқашан суретті сатқан емеспін. Көрмеге өнер үшін. Алдыңғы уақытта қандай проблемаларға салу ойда бар? Мен алдыңғы уақытта Бақыт ағайдың суретін салып, көрме ұйымдастырғым келеді. Өздеріңізге таныс Міржақып ағайдың, қазақты оятқан Міржақып ағайдың суретін салдым. Кең дала сау әкемнің құшағына. Кертугелі. Бүгінде 50 шақты актер жастар театрында қызмет етеді. Биылғы маусымда жалпы қанша қойылым қою жоспарланған? Биылғы маусымда 3 жаңа қойылым қою жоспарымызда бар. Оның бірі көршілес қырғыз елінің мақтанышы драматург Иманалиев Қайраттың біздің Шоқан Уәлихан бабамыз туралы жазған пьесасы біздің театрға арнап жазып жатыр. Сол Алла қаласа жарыққа шығады. Ең үлкен күтіп жатқан жаңалығымыз. Шехназадың суреті тұр, Азамат Исмовтың суреті тұр, Бақыт Қажыбайдың суреті тұр. Осының бәрін уақыттарына күн-түн демей еңбектеніп салған Тоғжан қарындасымызға біз мыңда бір рахметімізді айтамыз. Енді рұқсат болса біз Тоғжан құрболға бата жүрмейді дейді ғой. Біз өзіміз ниеттеніп саған әркімнің қолы жете бермейтін керемет театрымыздың статуэткасын сыйлағымыз келіп отыр. Жастар театрынан алғыс. Тура осы жерде бұл алғысты алған адамдар бар, алмаған адамдар бар. Шынымен бұл көңілімізге түскен, еңбегі сіңген адамдарға арналады. Мысалға Әділ Ахметов та бар. Танымалысымен қараса, соның өзі үлкен бақыт. Өнер адамын кәдімгідей көкке көтеріп тастайды. Аспанға жиектей қаласың. Сондай бізге ерекше бір әсерді сыйлаған осы Тоғжан қарындасымыз Нәбиссолым деген кішкентай екен. Сонда Тоғжан мені қуантты сурет салып. Өте қуанып қалды, екен суретке түстік, риза болды. Сонда Тоғжан айтты, аға, бұйыртса мен сіздің 30 суретіңізді салам деді. Өйткені ол күні шатаспасам 30 күні менің туған күнім болу керек. 30-ында туғандықтан Тоғжан айтты, аға, сіздің 30 суретіңізді саламыз. Дау баураған туған жер, кең дала сау әкемнің құшағынан алмаған туған жер, туған жер.